12 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы таң, қазақ елі, өңірлік төл арна эфирінде сәлем Маңғыстау таңғы ақпараттық сазды бағдарламасы. Ал оның жүргізушісі мен Жаннұр Әшір. Қайырлы таң, қазақ елі, қайырлы таң, қазағым. Қашан қайда жүрсем дағы бір өзіңді назарым. Сұлулықтар оянсын, қайда тығып қоярсың. Бесіктегі ұйқыдағы сәби күліп оянсын. Көзім қалай тоялсын, таң нұрымен боялсын. Ақ таң менен айдай сұлу ару күліп оянсын. Арайлап атқан таң нұрымен таласа оянған көрермен сізге осындай әсем өлең жолдармен тағы да қайырлы таң дейміз. Бүгін күн сәрсенбінің сәтті күні. Қазан айының 23-ші жұлдызы. Күніңізге береке тілей отыра алдағы бір сағат көлемінде қызықты деректер, пайдалы ақпараттармен бөлісуге дайынбыз. Ал кезекте ұйқашар. Қайырлы таң, құрметті көрермен, эфирде сәлем Маңғыстау таңғы ақпараттық сазды бағдарламасы өз жұмысын әрі қарай жалғастырады. Таңғы жаттығумен айналыспас бұрын спорттық аяқ киіміңіз өзіңізге қолайлы ма? Спортқа арналған арнайы аяқ киімді таңдаудың бірнеше жолдармен лайфхактары бар. Мәселен, өндірушілер спорттық аяқ киімді спортсменнің іс-әрекетін жеңілдететін, оған көмек болатындай барынша пайдалы етіп жасауға тырысады. Аяқ киімнің қандай спорт түрімен айналысуға арналғанына байланысты таңдалғаны маңызды. Егер сіз екі спорт түрімен айналыссаңыз, онда бір әмбебап кроссовкадан көрі, олардың әр қайсы үшін 2-3 жұп аяқ киім болғаны дұрыс. Өзіңізге кесірі тиетін ең нашар істің бірі ескі спорттық аяқ киімді киіп жүре беру. Аяқ киім сіздің аяғыңыз бен тобығыңызды қорғауға арналған. Бірақ ішкі амортизациялау қабаты сынған кезде сіздің барлық денеңіз осының салдарынан зардап шегеді. Кешке қарай сіздің аяқтарыңыз ісінеді. Осы уақытта дүкенге келіп, аяқ киім өлшегенде сіздің аяғыңыз барынша үлкен болып тұрғанын түсінесіз. Аяғыңызға кіші аяқ киім алғанша кішкене үлкен аяқ киім алған дұрыс. Себебі жаттығу кезінде мұндай аяқ киім аяқты қысуы мүмкін. Сондықтан онымен жаттығу ыңғайсыздық тудырады. Пайдаңызға жарасын, ал дәл қазір спорттық айдар назарыңызда. Қайырлы таң, Маңғыстау телеарнасының көрермендері, сіздермен Махулова Айгерім бүгін таңғы жаттығуды бимен бастайтын боламыз. Менен қарап, мен қыздарым көмекшілеріме қарап, қайталасаңыздар болады, бидің ритм қалпы тез емес, және қатты да жай емес, сізге ыңғайлы түрде көрсететін боламыз. Бастаймыз. Мен айоно секунд кен, не импорта, не керу савер, транкила, ке ю эстой мой бен. Escondidas, me muevo como una palmera con la brisa y ella que me va.
Құрметті да, құрметті көрермендер, біздер таңғы бейімізді тамамдадық. Сіздерге ұнады деген үміттеміз. Әр таңымызды көтеріңгі көңілкеймен бастайық себебі. Біз таңымызды қалай атырсақ, солай жалғасады. Барлығына сәтті күн тіледім. Пока! Арайлап атқан таңшы уақыты болсын, құрметті көрермен, эфирде сәлем Маңғыстау таңғы хабары. Асқазанымыздың саулығы үшін таңғы ас мәзіріне ерекше мән берген абзал. Тіпті денсаулығымыз үшін кей тағамдардан бас тартуымызға тура келеді. Ондай тағамдар көп жағдайда асқазандағы қышқылдың тепе-теңдігін бұзылуына, шырышты қабықтың тітіркенуіне, асқазан ауруларының дамуына себеп болады. Олардың қатарында цитрусты тағамдар, піспеген көкөністер, банан, кофе, салқын сусындар, тәттілер, тез әзірленетін таңғы астар, түрлі бутерброд және тағы басқалары кіреді. Таңертеңгілік дәмнің ішінде міндетті түрде ыстық тағамның болғанына назар аударыңыз. Бұға піскеніне бұқтырылған көкөністер таңғы ас мәзіріне болуға әбден лайықты. Тек тұз және бұрыш сынды қоспаларды көп қолданбау керек. Диетологтардың кеңесіне сүйенсек, таңғы асқа жармай өнімдерінің пайдасы зор. Жармадан әзірленген тағамдар ұзақ қорытылғандықтан адам біраз уақытқа дейін тоқ жүре алады. Мысалы, жармадан дайындалған ботқа. Осы орайда дәрігерлерге адам ағзасын көмірсуға байытатын үш түрлі ботқаны тұтынуға кеңес береді. Олар қара құмық, күріш және сұлы жармалардан дайындалған ботқалар. Сонымен қатар дұрыс әрі толыққанды таңғы тағам ретінде кальциге бай ірімшіктің 1-2 тілімін және май-майлылығы аз сүзбені түрлі бал, жаңғақ, жеміс шырындармен тұтынуға ұсынады. Құнарлығымен қатар адам ағзасына мол энергия беретін жұмыртқа барлық елдің ас мәзірінде бірінші орында тұратыны баршамызға мәлім. Қуырылған түрде болсын, қайнаған түрде болсын, өте дәмді әрі дайындалуы жылдам. Ал дәл қазір таңғы ас айдары. Қайырлы таң, Маңғыстау телеарнасын көрермендері. Менің есімім Мамай Айгуля. Мен бүгін сіздерге дәмді әрі пайдалы салат көрсететін боламын. Бұл салаттың атауы Фатима салаты. Бұған бізге керегі корейский салаты, қияр, қайнатылған жұмыртқа, қарамейіз және тауық төс еті. Ал енді бастайық. Қиярдан бастаймыз. Кезекте бізде осы корейский салат жүреді. Корейский салатты қиярға қарама-қарсы саламыз. Бізде, яғни, былай қарағанда цветовая гамма шығу керек қой, әдемілеп. Содан кейін тауық төс етін кесеміз. Төс етін алдын ала қайнатып алдық. Енді тауық төс етімізге қарама-қарсы етіп, қайнатылған жұмыртқамызды осындай төркінін қалын жағына өткіземіз. Енді
біздің қарамейімізді алып, мезімізді ортасына саламыз. Мұшылқа құйып, әдемі батырмен жүрсеміз. Басын ішке тайғана етіп, құямыз. Қазір таңдағы хит салаттардың бірі осы Фатима салаты. Сендерге үйде дайындауға кеңес беремін. Астарыңыз дәмді болсын. Қайырлы таң, құрметті көрермен, эфирде сәлем, Маңғыстау таңғы ақпараттық сізді бағдарламасы. 23 қазанда қар барысы мекендейтін елдерде халықаралық қар барысы күні аталып өтеді. Бұл мереке 2013 жылы Қырғызстан астанасы Бішкекте өткен қар барысын қорғау туралы дүниежүзілік форумда қабылданған болатын. Мерекенің негізін қалаушылар осы күннің көмегімен қар барысы жануарын қорғауға, олардың тіршілік ететін мекендерінің проблемаларына қоғам назарын аударуды көздейді. Ал 1814 жылы дәл осы күні Еуропада алғаш рет пластикалық ота жасалған. Сонымен қатар бұл айтулы датада біршама танымал тұлғалар да дүниеге келген. Мәселен, 1929 жылы ғалым профессор Қазақстан ұлттық ғалымдар академиясының академигі, Қазақстан ғылым академиясының Шоқан Уәлиханов атындағы сыйлығының лауреаты Серік Мұхамеджанов дүниеге келген. Ал 1965 жылы дәл осы күні Қазақстан премьер-министрінің бірінші орынбасары Асқар Мамин дүние есігін ашты. Жаңа дәуір тек технологиямен өркендеуде, оған сізбен біз күнделікті күйбең тіршілікте көзіміз жетті. Онсыз өмір салтын жайлы етуде мүмкін болмай бара жатқандығы тағы бар. Сіздің өміріңізге жайлылық сыйлайтын инновациялық технологиялардың бір қатарымен таныс боласыздар, арнадан алыстамаңыз. Тайм менеджмент кеңсе қызметкерлері үшін бірінші орында. Уақытын басқара алмайтындарға оны үнемдеуде BusyTag атты осындай құрылғы көмектеседі. Компьютердің алдыңғы жағына қоюға болады. Сізге қай уақытта жұмыстан демалу қажет, немесе жұмысты бастайтын уақыттың болғандығын ескертіп тұрады. Ноутбук мониторының сыртқы жағына қадап дәл осылай қойсаңыз да болады. Өзге әріптестеріңіз мазаңызды алып артық сұрақ қоймайды. Өйткені BusyTag сіздің қазір қандай жұмыс жасап отырғаныңызды өзгелерге хабардар етіп тұрады. Доппен спорттық алаңда түрлі ойындар ойнауға болады. Алайда доп дайын болмаса, ол ойынға үлкен кедергі келтірері анық. Бірақ сіздің қасыңызда допты сол сәтте үрлей қоятын құрылғыда жоқ болуы мүмкін. Оларды алып жүру кегезде қиындық туғызатыны тағы бар. Осыны ескерген спорт сүйгіш ғалымдар мынадай доп үрлейтін құрылғыны ойлап тапты. Бастысы қай ине қандай допқа сай келеді, соны біліп алсаңыз болды. Көп уақытты алмайды. Құны $45. Кеңседе жұмыс жасайтындар үшін кішкентай қалта телефоны ыңғайсыз. Сол үшін сізге мынадай экран қажет болады. Атауы фонопад. Ол телефонға USB канал арқылы жалғанады. Осылайша кішкентай суреттер, немесе сіздің маңызды құжаттарыңыз болса, үлкейтіп көрсетіп, жұмыс жасауыңызға ыңғайлы болмақ. Құны $269. Бүгінге осы әлемдегі инновациялық жаңалықтардан құрғалғыңыз келмесе, инновейшнді өткізіп алмаңыз. Қайырлы таң, құрметті көрермен, эфирде сәлем, Маңғыстау таңғы хабары. Таңқурай жаңға жапырақтары көптеген дәрумендермен байытылған және әйелдердің денсаулығына пайдалы әсер етеді. Олары B, C және калий, мырыш, фосфор, магний және темір сияқты минералдарды қоса денсаулық мәселелерін емдеуге көмектесетін дәрумендердің бай мөлшерін қамтиды.
Қызыл таңқурай тек жүктілікке арналған шай емес, ол рак клеткаларының дамуына көмектесетін эллак қышқылы деп аталатын элементпен байытылған. Жапырақты шайды үнемі пайдалану токсиндерді табиғи түрде жояды. Бұл таңқурай жапырағы шайының ең жақсы артықшылықтарының бірі. Әйелдер үй шаруасымен айналысқанда денесінде шаршау, әлсіздік, зерігу сезіледі. Бұл жапырақты шай анемияға қарсы көмектеседі екен. Темір тапшылығынан әйелдерге анемия пайда болады. Әлем халқының шамамен 20-25% темір тапшылығынан зардап шегеді. Оның ішінде балалар мен әйелдер басым. Қызыл таңқурай жапырағы шайы адам ағзасындағы темірді теңестіреді. Әйелдерге күніне 18 миллиграмм темір қабылдау ұсынылады. Ал қызыл таңқурай жапырақтарында шамамен 3,3 миллиграмм темір бар. Бұл жалпы темірдің 18% таңқурай шайын ішу арқылы алуға болады деген сөз. Армардақ тағайын, бүгін біз Маңғыстау облыстық онкологиялық диспансеріндеміз. Бүгінгі бағдарлама онкологиялық аурулар жөнінде болмақ. Ол аурулардың белгілері, емделу жолдары және алдын алу шаралары жөнінде айтып беретін онколог дәрігер Салауат Әбілтайұлы. Саламатсыздар ма, қош келдіңіздер біздің онкологиялық диспансеріне. Біздің бірінші қабатта, екінші қабатында орналасқан біздің онкологиялық емханамыз. Бұл жерде зерттеу, онкологиялық түрлерін анықтау жері біріншісі. Сосын ары қарай үшінші қабатында зерттеу бөлімі бар. Мынау жағында химиотерапия бөлімі бар. Төртінші этажда паллиативті ем жүргізетін бөлімше бар бізде арамызда. Реабилитациясымен қосып. Бесінші этажда хирургия бөлімі. Алтыншы этаж сәулемен емдейтін бөлімі. Онкологиялық ауруларымыз деген, ол біздің денеміздегі клеткалар, өз мақсатын жоғалтқан клеткалар пайда болған кезде болатын зат негізі. Былай жалпақ түрімен айтқан кезде. Былай, егер ғылыми түрінде айтқан кезде, онкологиялық аурулар, ол деген қатерлі ісіктер, адам денесіндегі дифференциалды өзінің мақсатын жоғалтқан клеткалар жиналады, сол жерде ісік болып пайда болады да. Соны біз қатерлі ісік деп атаймыз. Қатерлі ісіктердің әр түрі бар. Клеткаларына қарасақ, егер гистологиялық структурасына қарасақ, низкодифференцированный деген бар, сосын высокодифференцированный. Низкодифференцированный деген ол өте қауіпті ісіктер. Высокодифференцированный деген ол жай өсетін ісіктер, бірақ олар да қатерлі ісікке жатады. Егер локализацияға түріне қарасақ, ол қатерлі ісіктер теріде пайда болатын зат, омырауында, әйел адамның омырауында пайда болатын зат, іш қуысында пайда болатын зат сөйтіп бөлінеді де. Эндокриндік аурулар сол бәрі онкологиялық ауруларына апаратын. Бізде онкологияда топ-5 онкологиялық аурулар кездеседі. Бірінші топта ол омырау қатерлі ісігі, екіншісі ол өкпе рагы, үшіншісі ол гинекологиялық аурулар, төртіншісі ол ішектегі орналасқан қатерлі ісіктер. Осы топ-5 соны зерттеу үшін біз деген бірінші, екінші этажда орналасқан зерттеу бөлімдері бар. Бірінші топты зерттейтін омырау ісігін анықтау үшін бірінші очередьте маммография өту керек та, жылына бір рет. Любой әйел адамға 40 жастан кейін ол міндетті түрде өту керек. Қатерлі ісікті табу үшін. Барсақ болады сояққа. Жүріңіз. Осы кабинет біздің маммография кабинет болып саналады. Бұл жерде жаңағы айтып кеткенде омырау қатерлі ісікті анықтайтын кабинет. Осы маммография аппараты болып саналады. Бұл маммография аппараты соңғы 10 жылдықта бізде скрининг программасына енгізілген. Бұл аппарат деген, омырауында қатерлі ісікті
бастапқы сатысында табуға болады. Яғни бұл деген әйел адам омырауында түйін, қолына түйін ілінбей тұрған кезде, білінбей тұрған кезде, сол кезде анықталатын зат. Ол соңғы зерттеулер бойынша 3 миллиметрге дейін біз рак ауруын табу жүрік осындай маммограф аппаратымен. Ол даже бірінші сатысына, қатерлі ісіктің бірінші сатысына да жатпайды. Ол нулевой стадия, рак инситу деп аталады. Оны жою мүмкін бе 100%-ға? Осы бірінші сатысына да жатпайтын кезінде? Бірінші сатысына жатпайтын кезінде, ол кезде деген тек сол түйінді ота жасап алып бастаймыз. Болды, содан кейін әйел адам деген даже ол кезде омырауын түгел алудың қажеті жоқ. Осы құстайын екеніз керек біз көрермендерімізге. Өйткені, егер сіз жылына бір рет... Жылына бір рет, не обязательно, чтоб омырауында бір нәрсе табу керек. Ол маммограф деген, ол сол себептен, сон мақсаты сондай да, білінбей тұрған кезде ісікті табу. Яғни, сіз қымбатты көрермен, егер әйел адамдарға міндетті түрде 40 жастан кейін, скринингтен өту керек болатын болса, қорықпаңыз, келіп осындай аппаратқа түсуіңізге болады. Жаңа бағдарлама басында айта кеттіңіз, әр тұрғынның тұрғылықты жеріндегі поликлиникаларда бұл аппарат бар, бар. Соған түсу арқылы сіз өзіңізде қандай да бір онкологиялық аурудың, яғни омырауыңызда бар жоғын анықтай аласыз, және ертеңгі күні күшейіп кетпеуіне сіз былайша айтқанда гарантия дейді ғой, соны ала аласыз ғой былайша айтқанда. Ол бастапқы сатысында ол бізге де жеңілдеу болады, ол адамдарды емдеуге. Ота жасап тастаймыз, ары қарай гистологиялық зерттеуге жібереміз. Сол гистологиялық зерттеу арқылы қараймыз, қандай ісікке жататын, гормонды позитивный, гормонды негативный деген ісіктердің түрлері бар. Егер ол сондай болып атса, онда гормон қосатын кездер болу мүмкін. Көбісі жаңа химиотерапиядан қорқады, ол химиотерапиядан қорқудың қажеті жоқ. Ол бәріне подряд берілетін зат емес ол деген химиотерапия. Бізде деген көбісі сол химиотерапия деп қорқады. Негізі химиотерапияны ол паллиативті курс деп саналады. Негізі. Паллиативті ем химиотерапияны ол қатерлі ісікке өтіп кеткен кезде ем береді ондайды. Көбісі қорқады сол, ол уже өткізіп алғаннан кейін. Яғни химиотерапияны кез келген стадиядағысына берілмейді? Жоқ, кез келген стадияға берілмейді, ол уже өтіп кеткен деп саналады. Негізі медицина түрімен қараған кезде қатерлі ісік химиотерапияға вообще ешқандай қатысы жоқ та. Ол уже өтіп кеткен кезде қалай ол өтіп кетеді? Ол уже лимфа түйіндеріне тарап кетеді. Сол кездерде химиотерапия уже жүргізу керек та. Чтоб ары қарай онкологиялық ауруына емес, жаңа айтқан тарап кеткен. Тарап кеткен жолдарын шамалы жинақтау үшін. Сол егер ол лимфа түйінінен ары қарай кетіп қалса, уже басқа органдарға кетіп қалса, ол уже метастаз болып саналады. Ол кезде уже 4-ші саты болып кетеді. Сол 4-ші сатысында біз өкінішке орай ештеңе жасай алмай қаламыз. Бірақ қазіргі таңда омырау қатерлі ісіктері бірінші, екінші сатысында өте көп кездесіп жатыр. Ерте емін алып, ерте отасын жасап, ертерек. Сосын химиотерапияны біз соңғы жаңаға протоколдарын несімен қарағанда, рекомендациясымен қарағанда профилактика есебінде химиотерапия жүргізіледі. Ол не себеп? Асқын басады. Ол не себептен? Ары қарай 5 жылдық жаңағы өмір сүруіне қарай біз гарантия бере аламыз та. Егер бірінші екінші сатысында егер химиотерапиясын берсек, ары қарай 5 жылдық гарантиясы болады. Ары қарай то, что ол қайта шықпайды деп та ол ісікті. Яғни бірінші былай айта кетейік, біздің көрермендеріміз түсінікті болсын. Негізі химиотерапия бұл онкологиялық аурулардың соңғы стадиясынан кейін берілетін нәрсе, Негізі,
Брак, қазіргі таңда, бірінші-екінші стадиядан кейін де беріліп жатады, бірақ сізден қорықпаңыз, өйткені жаңа айта кеткендей, кейін тағы да тарап кетпеу үшін алдын алуға да. Иә, профилактика есебінде. Пайдалануға болады. Сондықтан, құрметті көрермен, егер сіз дәрігерге, онкологқа қаралатын болсаңыз, дәрігердің айтқан нәрсесінің барлығын ұлжытпай жасауға тырысыңыз, өйткені бұл кісілердің де жұмысы сіздің өмірді сақтап қалу немесе ұзарту өмір сүруіңізді. Арайлап атқан таң шуақты болсын, құрметті көрермен, өңірлік төлерна эфирінде сәлем Маңғыстау таңғы ақпараттық сазды бағдарламасы өз жұмысын әрі қарай жалғастырады. Жақында ғана Ташкент қаласында өткен тайквандодан Азия чемпионатында еліміздің атынан өнер көрсеткен өңірлік 10 спортшымыз бақсынады. Оның 6-уы бас жүлде. Қазір студиямыздың төрінде қадірлі қонақтар, чемпиондар және олардың бапкері таныс болыңыздар. Тәуекел Әліпбаев Маңғыстау облысының аға бапкері, Қазақстан құрамасының аға жаттықтырушысы. Сонымен қатар тайквондодан Азия чемпиондары Бақшан Өтелбек бірінші орын, Рысбек Омаров бірінші орын, ал Інжу Ғаббас екінші орын. Қош келдіңіздер, құрметті чемпиондар және Тәуекел Мырза. Жалпы алғашқы сұрақ өзіңізге, жалпы осы Азия чемпионаты туралы айта кетсеңіз, қанша ел қатысты, қайда болды, қашан өтті деген секілді. Қайырлы таң. Азия чемпионатына Ташкент қаласында өтті. Қазіргі таңда ол елде 18 мемлекет өзін бақсынады. Сол 18 мемлекеттің ішінен Қазақстан құрамасы қатысып, жүлделі общая командына екінші орынға ие болдық. Жалпы есеп бойынша екінші орындамыз. Осы Маңғыстау облысынан 10 спортшымыз отбордан өтіп, Азия чемпионатына бақсынады. Және 10 спортшымыздан 6 алтын. Алты-алтын бірінші орын алды боламыз. Төртеуі күміс және қола медальға ие болды. Түсінікті. Көп рахмет. Ал жалпы осы спорт түрінде біршама жетістіктеріңіз бар. Қара белбеудің иегерісіз, әлем чемпионатының күміс жүлдегерісіз, сонымен қатар Азия және Европа чемпионысыз. Қазір енді балаларға тәлім беріп келе жатырсыз, иә? Неліктен дәл осы спорт түрін таңдадыңыз? Жалпы тайквондоның сіз үшін маңыздылығы қандай? Тайквондоның маңыздылығы енді әрбір бала жас кезінде спортшы болғысы келеді ғой. Сол себептен мен осы спортты таңдадым. Тайквондо үйірмесін өзім осы тайквондо қатысқаныма 20 жылдан асты. Тренеріме бардым, тренерімді дайындап, осы спортты ата-анам қолдап, әрі қарай осы спортты жалғастырып келатым. Ең бір өзіміздің тренеріміз қазір Қазақстан құрамасының бапкері Грачев Демид Борисович. Және осы спортқа қатысыма себепші болған ата-анам, әжем бар, өзі осы атаны қолдады. Және осы спортта қатысып, әрі қарай шыңдалып, бапкер болғым келіп, осы бапкер болғама 13 жылдан асты. Түсінікті. Енді 13 жыл бойы осы балаларды, кішкентай балаларды спорт әлеміне әкеліп, осыларға тәлімгер болып жатырсыз, иә? Енді кішкентай балалардың бойында осы дисциплинаға деген қабілетін қалай аша алу керек? Мында тренер болғанда мен осының алдында Ақтөбе қаласында, облысында тренер болғанмын. 11 жылдай, 11 жылдай. Содан кейін осы Ақтау Маңғыстау облысына шақырту алып, Маңғыстау облысына келгенмін. Осы балаларды дайындағаныма 2 жыл болды, өзім балаларды дайындағанмын. Қазір біраз чемпиондар бар, Аллаға шүкір. Бірақ дисциплина ең бірінші жаңа тәртіп қой, спортта деген тәртіп болса, ол әрі қарай команданың ауызбіршілігі болады. Ауызбіршілік ата-аналармен де ауызбіршілік, спортшылармен де ауызбіршілік болса, біраз жеңіске жетеді деп ойлаймын. Аллаға шүкір, екі жылдықтың ішінде балалар біраз жетістікке жетіп, әлем чемпионатына дейін барған балаларымыз бар. Енді осындай жетістіктеріңіз көбейе берсін деп, енді кішкентай чемпиондардың бүгінгі таңертеңгі көңіл күйлеріңіз қалай? Ал енді сұрақ мынадай сіздерге, Бақытжан, жалпы осы Азия чемпионатында осындай дәрежеге жетістікке жеткеніңе не көмектесті деп ойлайсың жалпы? Дайындық. Ал өздеріңе, Рысбек, Інжу? Дайындық. Біз Ақтөбеге бардық, 9 күнде сборда болдық, ары қарай жарысқа кеттік. Мен ойында ойлаймын, ол біздің тренеріміз арқасында деп ойлаймын. Өйткені күні-түні бізді дайындайды, біздің бір қателік жібермеуімізді қадағалайды.
бізді чемпион болсын бәрін істеді. Ал енді өздеріне сол чемпионатта қарсылас болған қай елдің жаңа спортшысы болды? Мен... Қатты қарсылас болған. Мен барлық жарыстарға бардым, чемпион болып жүрдім. Қазақстан барлық қаласына, осы Өзбекстан қаласында бірінші Қырғызстанмен шықтым, екінші Өзбекстанмен шықтым, үшінші Россия финалда, Россия қыздары маған мықты қарсылас бола алды. Ресей елінің иә спортшылары. Түсінікті. Ал енді інжі өзің спорт шеберіне үміткер екенсің, иә? Осындай нәзік, әдемі, сұлу қызсың. Жалпы дәл осы таеквондоның жаңағыдай спорт түріне келгеніңе не себеп? Басында мен өнерге қатыстым, өнердің биде қатыстым. 2-3 жыл қатыстым. Мен інім бар. Інім осы спортқа қатысқаннан кейін бірінші жарысына бардым. Маған ояқта қызығушылық пайда болды. Мен де қатысайын деп ата-анамнан сұрадым. Ата-анам маған қарсы болған жоқ, қатыса бер деп рұқсатын берді. Қандай тамаша. Ал енді өздеріне жаңағы жарыстар бар, басқа елдерге дайындық деген секілді. Мектепте сабақ оқу үлгерімдерін қалай жалпы? Сабаққа кедергісі болмай ма? Жоқ, біз мектептен сұранамыз, рұқсатымен кетеміз. Мен мектептің үздігімін. Ал өздерің ба, Рысбек, Бақытжан? Нешеге оқисыңдар сабақтарыңды? Төртке, да? Тамаша. Енді алдағы өздерінің қандай армандары бар? Елестетесіңдер ма? Мен осындай жаңағыда әлемдік деңгейде спортшы боламын. Әлде басқа саланы армандайсыңдар ма? Мен әлем чемпионаты болу, және пояс алу, және мастер спортында алу. Ал сендерде жігіттер қандай арман бар? Менікі тренер болу, әлем чемпион болу. Класс алу. Тамаша, армандарыңа жете беріңдер. Ал енді Тәукел мырза, мынадай сұрақ сізге. Осы жалпы осы спорт түріне бергісі келетін ата-аналарға қандай кеңес бересіз? Қандай не нәрсеге дайын болу керек олар? Мен бірінші ата-ана спортқа берер алдында балаға деген поддержка болу керек та. Балаға ең бастысы жаңа айқайлаудан бірінші поддержка болса, бала ең бірінші келген адам полигон бірден үйренісіп кетпейді ғой спортқа. Жемен-жемен үйренеді. Төлем. Бірақ ең бастысы әке ата-анасының көмегі, поддержкасы болса бала бара жетеді деген ойдамын. Түсінікті. Енді алдағы жоспарларыңыз қандай? Қазіргі бізде алдағы жоспарларымыз осы Азия чемпионаты өткіздік. Қазір енді Қазақстан чемпионатын дайындаламыз. Бұйыртса Қазақстан чемпионаты болады, Ақтау қаласында болады осы. Содан кейін бұйыртса июль айында. Шілдейінде бізде ала бұйыртса Дубайда чемпионат мер болады. Сол чемпионат мерға бұйыртса балаларымыз дайындық. Бастаймыз деп ойдамыз. Ала бұйыртса сол әлем чемпионатында топ жарып, әлем чемпионы болса мақтаныш деп ойлаймын. Тамаша. Ал енді мынадай сұрақ. Жалпы осы таеквондо саласына, осы спорт түріне неше жастан бастап қатысу керек? Негізі енді спорт түріне біз өзіміз таеквондодан әрбір спорт әртүрлі қабылдайды да қазір. Боксты әртүрлі, күресті әртүрлі. Бізді таеквондода 5 жастан бастап қабылдаймыз. 5 жастан бастап жоғары қабылдаймыз. Топ-топпен бөлініп, жас жаспен бөлініп, солай қабылдаймыз. Ал салмақ қуалау керек деген нәрсе бар ма жалпы? Әрине болады. Енді қазір спорт болғасы енді бізді кейбір балалар кездесіп қалады бір-бірімізбен. Сол үшін біз енді салмақ қуып барымызға барамыз. Інжіде ортамыз отыр. Інжі мен Бақытжан өзім осы Азияға салмақ қуып барды шамаға 2 килограмнан қарсы. Ол үшін жаңағы арнайы диета қойылады, әлде қалай болады? Әрине ол жаңа бірден болмайды, шама бір 2 ай бұрын бастайды диета және өзінің салмағын ұстап спокойно. Диета енді әрбір спортта бар ғой енді. Сол үшін сұрап отқаным ғой, енді жалпы мемлекет тарапынан осы балаларға қолдау, жаңағы сіздерге, бапкерлерге қаншалықты қолдау деңгейі қаншалықты жоғары? Қазіргі жағдайда бұрынғыдай емес қой, қазір енді өте жақсы қолдауы өте көп деп ойлаймын. Бізге де қолдаулары өте көп. Алла шүкір, балаларға да әйтеуір жеңілдеу болатындай. Және көбісі ата-аналардың қолдауы өте көп. Өздері балалар үшін жаны шығып, жанын беретін ата-аналар өте көп. Өзімнің командамда көбісі ата-аналарыма көп көп рахмет айтамын. Әрдайым балаларды қолдап, тренерді қолдап, біз ұйымшыл екенімізді көрсетті. Енді әр саланың өзінің бір жақсы тұстары болады, сонымен қатар оншалы ұнамайтын қиындық жақтары да болады ғой. Енді осы жағынан сіздерге келетін балалар, ата-аналар қиындық жағына қандай нәрсеге дайын болу керек мысалы? Енді бұл жерде физический ғой көбісі. Жаттығуда бала шаршап қалады. Келген бала енді ешнәрсе қатыспаған бала болады, және бір жерге
қатысып, бізге ауысып келген балар болады. Сол себептен, көбісі ауысып келген балар енді, олар тренировка жасап үйреніп қалғанда, кейбіреулері тым қатыспаған бала физически шаршап қалады. Шамалы өздері шаршап қалатын бала, өзі әрі қарай ынтасы кетіп қалады да. Сол себептен желательно спортқа бергеннен кейін ата-аналарға айтарым, балаларды қолдау керек. Мен болдым деген балаға не болмайды. Шамалы ата-ананың қолдауы болса, поддержкасы болса, бала әрі қарай қатысады деген ойдамын. Енді біздің бүгінгі сұхбатымызда өз кезегіне жетіп қалды. Енді балалардан сұрайық, бүгінгі көрермендерге, жаңағы сендерді көріп отырған теледидардың ар жағындағы көрермендерге таңертеңгілік тілектерің болса, мархабат. Бақытты болыңыздар, күндеріңіз сәтті өтсін. Тек күліп жүре беріңіздер. Бақытты болыңыздар, спортқа қатысыңыздар, күндеріңіз сәтті өтсін. Таеквондо спортына келіңіздер, біз сіздерді күтеміз. Таеквондоға қатысыңыздар. Біз сіздерді күтеміз. Еліміз аман болсын. Жұртымыз тыныш болсын. Қандай тамаша. Тәуекел мырза, рахмет. Осы балапандарды жетістікке жеткеніне қуаныштымыз біз әрине. Алдағыда жоспарлап отқан жетістіктеріңіз көбейе берсін. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз. Алда жеңістеріңіз көбейе берсін. Рахмет көп. Құрметті көрермен, осымен сәлем. Маңғыстау таңғы ақпараттық сазды бағдарламасының кезекті саны тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.